Шымкентте көпқабатты үйде жарылыс болып, бір адам зардап шекті. Дереу ауруханаға жеткізілген науқас бірінші қабатта құрылыс жұмыстарын жүргізіп жатқан. Тұрғын үйдің бірінші қабатын коммерциялық нысанға айналдыру үшін құрылыс жүріпті. Осы кезде газ баллоннан ақау шығып, сол гүрсете қалған. Қайта баллонның өзі жарылмаған, әйтпесе тұрғын үй үйіндіге айналар еді, дейді құтқарушылар. Десе де ғимарат ішінде жұмыс істеп жүрген 20 жастағы құрылысшы ауыр жарақат алды. Оның денесінің 40% күйіп, жансақтау бөлімінде ем алып жатыр. Ол жерде бет, бас, мойын, жоғарғы және жаңағы аяқ қолдарының жамбас бөлігінің күйімен түскен. Жансақтау бөлімінде инфузиялық емді алып жатыр. Жаңағы үлкен жарақатқа байланысты ауырсыну терапиясын алып жатыр. Антибиотик терапиясын алып жатыр. Және местное лечение дейміз ғой, жараны таңып байлау сонда емін алып жатыр.